Өте жұмсақ әрі 15 минутта дайындалатын шелпектің рецептімен бөлісемін. Ең алдымен бізге ыдысымызға жылы сүтімізді, жұмыртқамызды және қантымызды салып, тұзымызды салып, қасықтың көмегімен жақсылап араластырып жібереміз. Одан кейін ұнымызды керегінше салып, одан кейін қамырларымызды елеп аламыз. Тұндыруға қойып қоямыз. Тынып болған қамырларымызды осылай ұзыннан созып, керегінше бөліп аламыз бөліктерге. Бөліктерге бөліп алғаннан кейін ұнды аз-аздан сүйіп, осылай жұқа қамырларымызды жайып аламыз. Барлық қамырларымызды осылайынан жұқа қылып жайып шығамыз, біркелкі дөңгелек қылдырып. Одан кейін қызып тұрған майымызға тез-тез шелпектерімізді пісіріп аламыз. Міне біздің шелпектеріміз пісті, өте жұмсақ әрі дәмді болып шығады. Міндетті түрде осы рецептпен жасап